Сағанбыз. Енді өз үйім, үйім, өзімнің үйім болған соң өзім айқайлаймын, өзім керілемін, созыламын, ей деп айқайлаймын. Құдайға шүкір, немене? Болды. Не? Не? Денің сау болып кетсе бері! Қой бері! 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 Сөйте бері! Бар бері! Өз үйімде өзім айқайлай алмаймын мен. Өзімнің жеке емес үйім ғой бұл менің. Ей деп айқайлауға болмайды. Ей, кетсе бері! Сөйте бері! Өзімнің үйім ғой бұл менің. Не өмір мынау? Мынау не өмір мынау? Қасымда еркек көп, не өмір мынау? Үйіңде еркек тола. Кімнен қорғап жүрмін, не істеп жүрмін түсінбеймін. Демала бері. Ұйықта! Жоқсыңдар! Мен шақырған кезде келесіңдер. Бұл үйдің әйелі қайда? Бұл үйдің әйелі қайда? Мынау ғой үй, саған 5 этаж, 5 этажды қылып, Семей қаласын дегенсің. Әйелімді көрмегеніме 3 апта болды. Звондасам 5 этаждан, этаждан дейді. Ол жақта неғып жүрген білмеймін. Жоқ, бұл үйдің әйелі қайда? Маған бір осы үйдің әйелі болып, отағасы тамақ іш, отағасы ас алыңыз деген болмай ма бұл үйдің әйелі? Е, тамақ бар ма? Не алып жүрсің? Тамақ, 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 тамақ. Тамақ істеп бересің бе? Не алып жүрсің? Көшеден ұстап алдың ба, не алдың? Сәлеметсіз бе? Қожайын, не бұйырасыз, айтыңыз. Жоқ, менің өзімнің әйелім қайда? Мен жібердім. Менің әйелім қайда? Мен жіберді ғой. Сен кімсің? Бас аспазшымын осы үйде. Бас аспазшы? Саған тойхана ма біздің үй? Ресторан ба саған? Тез айтыңызшы, тамағым күйіп кетті. Жоқ, менің өзімнің әйелім қайда? Тамақ бермей маған? Айтыңыз. Не өмір мынау? Әйелің келіп тамақ бермесе, күнде осындай дайын ас. Не өмір мынау? Қызық па осы? Қандай тамақ бар? Ет ауқат бар. Ой, Құдай. Азанда 5 бармақ, түсте 5 бармақ, кешке 5 бармақ. Басқа тамақ жоқ па? Ет ауқат бар ма? Неден жасалған? Ет, ұн, пияз. Ет, ұн, пияздан басқа тамақ жоқ па? Манты бар. Ол неден жасалған? Пияз, ұн, ет. Басқа тамақ жоқ па? Ет, ұн, пияздан басқа? Пельмен бар. Ол неден жасалған? Ұн, ет, лук. Кетші бері, қой бері. Кет бері. Самсаны айтпадым ғой мен сізге. Кет бері. Әйелім қайда менің? Әйелім қайда? Өзімнің әйелім қайда? Бір тамақ, жұрттың әйелі ұқсап бір тамақ беріп, менің таңғы асым. Мыналар не алып жүр? Ей, не алып жүрсіңдер? Бері кел. Ей, бұл менің өзімнің үйім ғой, менің үйім ғой, не алып жүрсіңдер? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Жұмысшымыз ғой осы үйде. Қаяқта? Осы үйде аула тазалаймыз, шөп жұламыз. Біздің Шөп үйдің ба? қырқамыз. Біздің үйдің? Иә. Біздің үй сендерге организация ма? Завод па? Тегін істейсіңдер ма? Әйеліңіз төлейді ғой ақша. Менің әйелім ба? Кетші бері. Не өмір? Мынаның бәрі неғып жүр біздің үйде? Ассалаумағалейкум. Кетсе бар, тірлігіңді істесе бар. Тірлігіңді істе бар. Мен танымай қалдыңыз ба не? Танымаймын мен сені. Танымайды екенсіз ғой. Танымайды екенсіз ғой. Мен ауылдағы Үсен деген нағашыңыздың баласымын ғой. Қаяқта? Ауылдағы. Біздің ауылдағы ма? Е? Үсен көкемнің бе? Е? Жан, бауырым. Бауырым, бауырым. Сағындым ғой сендерді. Ауыл қалай? Біз де сағынып кеттік. Ауыл қалай? Жақсы ауыл. Үсен көкем қалай? Жақсы, аман есен. Туған жерді сағындым. Туған жердің топырағын сағындым. Топырағын жегім келеді, сағынғаным соншалықты. А? Ауылдың итін сүйгім келеді ғой мен, сағынғаным соншалықты. Қалай саған, жағдайыңыз жақсы ма? Ауыл қалай? Ауыл. Жақсы. Туған жер қалай? Туған жер. Жақсы, жақсы. Мынау сіздің үйіңіз ба? Менің үйім ғой. Мәссаған, мен бұны әкімшілік деп жүрмін ғой бұны. Жоқ, сен қалай кірдің біздің үйге? Бір апта болды ғой үйіңізге кіре алмай жүргеніме.